Excel Grade 5 for Kazakhstan Students Book Model 5 page 59. Саламатсыздар ма 5-ші сынып оқушылары? Бүгін сіздермен 59-шы бетті талқылайтын боламыз. Exercise 3. Read the text and mark the sentences true or false. Үшінші жаттығуда сіздер 58-ші беттегі текст мәтінді қайтадан оқисыздар және дұрыс немесе бұрыс жауаптарын беріп шығуларыңыз қажет. First, centaurs had two heads. Кентаврлардың екі басы бар деген бұл қате. It is false. Second, centaurs could see the future. It is false. Олар болашақты көре алмайды. 3. Centaurs' homes were in the mountains and forests. Кентаврлардың үйлері тауларда және ормандарда болған. It is true. Бұл дұрыс жауап. 4. The phoenix was an ugly bird. It is false. Феникстар өте әдемі құс болған. Бұл жерде ұсқынсыз құс болды деп айтылған. Сол үшін қате. 5. The phoenix could heal someone's wound with its tears. Феникс кейбір адамдардың жараларын өзінің көз жасымен емдей алады деген. It is true. Бұл да дұрыс жауап. 6. The chimera had 3 lion heads. It is false. 7. The chimera was very scary. It is true. 8. The chimera could breathe fire. It is true. Бұл да дұрыс жауап. Келесі тапсырма exercise 4. How are the creatures in mythology similar to or different from the same creatures in the Harry Potter books? Tell the class. Төртінші жаттығуда мифологиядағы жаратылыстардың Гарри Поттер кітабындағы жаратылыстармен айырмашылықтары және ұқсастықтарын тап деген және классыңызға айт деген. Негізінде өздеріңіз Гарри Поттердің киносы немесе кітаптарын оқыған болсаңыз, бұл жаратылыс иелерін білулеріңіз керек, өздеріңіз салыстырып айтсаңыздар болады. Немесе мысал ретінде both creatures in mythology and creatures in Harry Potter books possess magical abilities. For example, dragons in mythology can breathe fire, while dragons in the Harry Potter books can fly and breathe fire. Мифологиядағы жаратылыстар немесе Гарри Поттер кітабындағы жаратылыстардың барлығында сиқырлы қабілетке ие. Мысал ретінде айдаһарлар мифология кітабында отпен дем алатын болса, ал Гарри Поттер кітабындағы айдаһарлар ұша алады және олар да отпен дем алып от шығарады, сыртқа қарай. Солай ұқсастықтарын жазсаңыздар болады. Немесе айырмашылықтары differences. Origins шығып келудегі. Creatures in mythology are often based on real animals, while creatures in the Harry Potter books are entirely fictional. Мифологияда жаратылыстар көбінесе шын жануарлардан алынған болса, ал Гарри Поттер кітабындағылар ол толығымен ойдан шығарылған жаратылыстар. For example, мысал ретінде centaurs in mythology are half human, half horse creatures, while centaurs in the Harry Potter books are intelligent, talking creatures. Мифологиядағы кентаврлар жартылай адам, жартылай жылқы жаратылысы болса, ал Гарри Поттердің кітабында олар ақылды сөйлейтін жаратылыс. Дәл осылай салыстырып жазуларыңызға болады, немесе өзіңіздің тағы да ойларыңызды қосып жазсаңыздар да болады. Келесі тапсырма exercise 5. Look at the pictures, choose a creature and write a few sentences about it. Make 2 mistakes. Read it to your partner who corrects you. 5-ші жаттығуда 58-ші беттегі суреттерге қарайсыздар және соның ішіне бір жаратылысты таңдайсыздар және де сол туралы 1-2 сөйлем жазасыз. Сол сөйлемдердің ішінде сіз 2 қате жіберуіңіз қажет. Оны классыңызға айтқан кезде кім сол қатені тауып дұрысын айтады. Мысал ретінде It had 3 heads from the different animals. At the front it had a tiger's head, in the middle it had a goat's head,
and its tail was a dragon. It was terrifying creature. What creature is it? Chimera. Бұл сөйлемде екі қате бар. Мен оны жақшаның ішінде белгілеп кеттім дұрыс жауабын. Соған қарай ауыстырып жазуларыңызға болады. Химераның алдыңғы жағында тигрдің емес, арыстанның басы бар, және де оның құйрығында жыланның құйрығы сияқты ұзын болған, айдаһардікі сияқты емес. Сол екі қатені мысал ретінде қате деп алып жазсаңыздар болады, немесе басқа да жаратылысты таңдап, дәл осылай жазуларыңызға, қатесін табуларыңызға болады. Types of films. Фильмнің түрлері. Exercise 6. Match the titles to the types of films. Make sentences. Бұл жерде сәйкестендіру қажет. Фильмнің түрлерін фильмдермен бірге сәйкестендіріп шығу қажет, және осыларға сөйлем құрастыруларыңыз қажет. The Dragon is a fantasy film. 1L. Cowboys is a western film. Second is J. Mickey Mouse is an animated cartoon. 3B. Detective Mallory is a detective film. Detective Mallory деген ол детективті фильм. 4-ші I. Dracula is a horror film. 5E. Funny Faces is a comedy film. Funny Faces киносы ол комедиялық фильм деген. 6C. Beamy Space Station is an action film. 7A. Love Story is a romance film. 8H. The Explorers is a science fiction film. 9K. Queen Victoria is a historical film. Queen Victoria фильмі ол тарихи фильм. 10D. The Search is an adventure film. 11G. Let's Dance is a musical film. Let's Dance фильмі музыкалық фильм. 12F. Осылай сәйкестендіріп сөйлем ретінде жазып шығасыздар. Speaking, agreeing, disagreeing. Айтылымға арналған тапсырмада келісу, келіспеу. Exercise 7. In pairs, talk about types of films as in the examples. Топпен фильмдердің түрлері туралы диалог құрастырасыздар. Дәл астында берілгенде тағы да өздеріңіз құрастырып жазуларыңыз қажет. Do you like action films? Yes, I love them. So do I. They are exciting. How about musicals? I don't like musicals. Neither do I. They are boring. I don't like horror films. Really? I do. I like westerns. Really? I don't. Дәл осылай тағы да құрастырып жазуларыңызға болады. Мысал ретінде, do you like animated films? Yes, I find them entertaining. So do I. They are visually appealing. How about historical dramas? I don't like historical dramas. Neither do I. They're a bit boring. Дәл осылай тағы да диалогтар құрастырсақ. Do you like western films? Yes, I find them interesting. So do I. They are exciting. How about fantasy films? I don't like fantasy films. Neither do I. They are too fantastical. Дәл осылай жаңа сөздерді, жаңа фильм түрлерін қолданып, өздеріңіз диалог құрастырып жазуларыңызға болады. Келесі тапсырма adjectives тақырыбы бойынша exercise 8. Use the words to talk about the films in exercise 6. 6-шы жаттығудағы фильм түрлеріне қарап, өздеріңіз әңгіме айтасыздар. The Dragon was on TV last night. Really? What was it like? It was exciting. Mickey Mouse was on TV last night. Really? What was it like? It was very funny. Detective Mallory was on TV last night. Really? What was it like? It was very interesting. Dracula was on TV last night. Really? What was it like? It was very frightening. Ол өте қорқынышты болды деп тұр. Дәл осылай қалған фильмдердің де тыңдалымын тыңдап, өздеріңіз жазып шықсаңыздар болады. Funny Faces was on TV last night. Really? What was it like?
It was very funny. Space Station was on TV last night. Really? What was it like? It was very frightening. Love Story was on TV last night. Really? What was it like? It was very sad. Kelesi tapsırma exercise 9 writing. Prepare a short presentation of other mythical creatures. You can use the key phrase mythical creatures. 9-шы жаттығуда мифтік жаратылыс туралы қысқа презентация жасап көрсетуіңіз қажет. Сіз негізгі сөз тіркесі ретінде мифтік жаратылыс сөзін қолдануыңызға болады. Кез келген мифтік жаратылысты алсаңыздар болады. Мысал ретінде mermaids, half human, half fish. Mermaids are enchanting beings dwelling in the depths of the ocean. They are often depicted as both alluring and mysterious. Су перілері жартылай адам, жартылай балық. Су перілері мұхиттың қойнауында өмір сүретін сиқырлы тіршілік иелері. Олар жиі тартымды және жұмбақ ретінде бейнеленген. Және де тағы да бір жаратылысты алайық. Sphinx, a mythical creature with the body of a lion and the head of a human. Sphinxes are known for their enigmatic riddles. They represent wisdom and the eternal quest for knowledge. Sphinx денесі арыстан және адам басы бар мифтік тіршілік иесі. Сфинкстер өзінің құпия жұмбақтарымен танымал. Олар даналықты және білімге деген мәңгілік іздеуді білдіреді. Дәл осы сияқты тағы да мифтік жаратылыстарды жазсаңыздар болады. Осымен 59-шы беттегі тапсырмалар аяқталды. Сабақ сіздерге түсінікті пайдалы болған болса, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Келесі сабақта кездескенше, goodbye.